Бюджет дегенді білесіздер, мемлекеттің басты қаржылық құжаты. Сіз бен біздің салығымыздан құралған кірістер мен шығыстардың жоспары. Барлық демократиялық елдерде қалыптасқан дәстүр бойынша мемлекеттік бюджетті үкімет әзірлейді, заң шығарушы орган қабылдап бекітеді, сосын елбасы қол қояды. Басқаны қайдан біздің бюджет қабылданар кезде Есілдің сол жағалауының тұрғындары бір дүрлігіп қалады. Көрші тұратын үкімет пен парламенттің біраз сілкілесіп алатыны бар. Ана сала назардан тыс қалыпты. Мынаған бөлінген қаражат аздау. Олай емес, бұлай істеу керек еді, депутаттар корпусы министрлер кабинетін табаға салған балықтай қуырып жібереді кейде. Сондықтан тап осы бюджетке келгенде үкімет халық қалаулыларының алдына олпы-солпы шыға салмайды. Етек жеңді жинақтап, оны ойланып, сан толғанып барады. Осы апта үкімет басшысы Серік Ахметов 2013-2015 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасын төменгі палатаға таныстырды. Жалпы Ахметовтың ат алмастырып атқарушы биліктің тізгін қамшысын қолға алғанына келер сәрсенбі тура бір ай болады. Сол бір айдан бері осы бюджет туралы заң жобасына арналған бірсыпыра талқылаулар ұйымдастырды. Әуелі президент қабылдауында болып, бұл жайындағы мемлекет басшысының ой-пікірін тыңдады. Артынша Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының парламенттік фракциясының алқасына салды. Енді міне 3 жылдық бюджеттің жобасын 3 партия бір қоғамдық ұйымнан жасақталған мәжіліске алып барды. 2009 жылдан бері 3 жылдық бюджетпен жұмыс істеп жатқан үкімет болашақта қай салаларға басымдық бермек? Серік Ахметов алдағы 5 жылда жан басына шаққандағы ішкі жалпы өнімнің көрсеткішін 24.500 долларға қалайша жеткізбек? Мемлекет басшысы тапсырғандай қазынаның қаржысын үнемдей ала ма? Депутаттар не деді? Тілшіміз ой қорытсын. Бюджет туралы заң парламентте 2 апта бойы қызу талқыланды. Құжаттың басты мақсаты әлеуметтік экономикалық саланы әлсіретпеу. Бұл орайда үкімет макроэкономикалық тұрақтылықты сақтай отырып, салық саясатын негізінен экономиканың шикізаттық емес секторын ынталандыратында етіп жүргізуді көздеп отыр. Әрі ел бюджетінің негізгі кіріс көзі мұнай мен басқа да қазба байлықтардан өндірілетіндіктен үкімет олардың әлемдік нарықтағы бағасында жіті зерттеген. Нәтижесінде 3 жылдық бюджеттің шығыстары төмендегідей есеппен түзілді. Шығыстар 13 жылы 12 жылдың жоспарына қарағанда 203 миллиард теңгеге өсе отырып 6 триллион 220 миллиард теңге. 15 жылы 7 триллион 124 миллиард теңге, немесе 14 жылдың шығыстар болжамынан 658 миллиард теңгеге артық құрады. Жалпы үкімет 2017 жылға дейін экономиканың өсуін 6%-дан 7.16%-ға дейін жеткізбек. Әрі 2017 жылға қарай жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім көлемі 24.500 долларға жетеді деп жоспарланған. Әлбетте, бұл жоспардың жүзеге асу аспауы әлемдік қоғамдастықта қалыптасқан жағдайға тікелей байланысты болмақ. Ал жалпы отырыс кезінде бюджет жобасын бірауыздан қолдайтын айтқан депутаттар үкімет басшысына қаржылық құжатқа қатысты өздерін толғандырған көптеген сауалдар жолдады. Солардың бірі салалық бағдарламалардың иелеріне қатысты жылда айтылатын жауапкершілік мәселесі. Өзіңіз де білесіз, мына үкімет бюджетті атқару туралы есепті қарау кезінде бюджеттік бағдарламалар әкімшілігінің жұмысының тиімділігін бақылау өлшемдерін әзірлейміз деп парламенттің алдында бірнеше рет жаңағы міндеттеме алған еді. Осы мәселе қалай шешіліп жатыр екен? Осы бағдарламаларыңыз әзірленді ме? Әзірленсе қай уақытта осы парламенттің қарауына түседі деген сұрақ. Сапасы жоғары жоспарлы бюджетті жоспарласақ, ертең мынандай мәселелер болмайды. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, алыстағы ауданның шағын кенттердің тұрғындары халық көшіп жатса, оқитын балалар болмаса, ауруханада нормативтік толмаса, мектеп, аурухана салудың қажеті бар ма? Өздеріңіз жиі көтересіздер ақбұлақ бағдарламасын. Оның да дұрыстап осындай жоспар, сапасы жоспар бюджет болса, мынандай мәселелер шықпайтын еді. Сондықтан мен оны администраторлар жауапкершілігін жоспарлау кезеңінде ерекше күшейту деңгейін көтеруіміз керек. Осыған байланысты. Ал енді осы мәселені үкіметте жан жақтан қарап отырмыз. Жақында осы құжатты дайындап депутаттардың алдына ұсынатын боламыз.
Бюджет заңын талқылау барысында қарапайым халықтың бас қайғысына айналған баспана мәселесі де көтерілді. Алайда үкімет қазіргі қазынада үлескерлердің үмітін ақтайтындай ақшаның қарастырылмағанын кесіп айтты. Есесіне мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасы тұраламай, тұрақты түрде дамитынын ескертті. 2012-2020 жылдарға арналған тұрғын үй құрылысы бағдарламасын іске асыру нәтижесінде 69 миллион шаршы метр жаңа үй салынады және де 1 миллион астам отбасы өздерінің үй жағдайларын түзетеді деп күтілуде. 35 миллион шаршы метрден астам ескі үйлер жаңаланып, тиісті модернизациядан өтетін болады. Тағы да айтайын, әлеуметтік маңызы зор бұл бағдарламаны үкімет қатаң бақылауда қабылдап және жергілікті орындармен бұл жұмысты ұйымдастырамыз. Сонымен қатар елді мекендерге бөлінетін қаржының тиімді игерілуін қатаң қадағалау қажет. Кейбір жерлерде кемшіліктер бар екені бар. Мысалы, ауылда салат, ауылды шетін апарып төрт орындық қоятты, оны қоршайтты, парк салдық дейді. Кімге? Ол ауылда су жоқ мысалы. Немесе мектептердің алдыңғы терезесін ауыстыратты, артқы терезесінде ақша жоқ дейді. Немесе мәдениет үйінде жылу жоқ, бірақ оның төбесін терезесін жабады, ол мәдениет үйі жылда жөнделеді, жылда қаражат бөлінеді, бизнеске айналдырбаған кейбір аудан басшылары оны. Міне, осы жағына көңіл бөліну керек, халықтан сұрау керек, қай ауылға қандай нақты қаражат керек. Сондықтан да сол ауылға беру керек. Ауылға бөлінген қаражат ауылға әйтпесе жетпей жатыр, толық игерілмейді, сапасыз құрылыстар жасалып жатыр. Міне осы жағына көңіл аударылу керек деп мен ойлаймын. Бюджет қаржысын игерудегі тағы бір кемшілік мемлекеттік сатып алу, яғни тендерлердің төңірегінде қалыптасып отыр. Тиісті конкурстардың мерзімінен кеш өткізілетінін айтпағанда, қазір тендер дегеніңіз жемқорлар үшін таптырмайтын тәсіл болып тұр. Бюджетке қатысты мынау мемлекеттік сатып алу жүйесінде көп проблемалар бар. Өткен жылы да біз айттық, осы жылдың басында да айтып кеттік. Бізде тендер өткізуде емес, тендерді жоспарлауда барлық проблема. Тендерден ұрлаған қаржыны қарайтын болсақ, көбісі артығымен жоспарланған. 100 теңгеге сатып алатын нәрсені 150 теңгеге қып жоспарлайды да, сосын біздің чиновниктердің 50 теңгесін қалай ұрлаймын деп бастары ауырып жүреді. Сол себептен қайта-қайта үкіметке айтамыз, жоспарлау жүйесін енгізейік және артығымен жоспарламайық. Бүкіл дүниежүзінде бұл тәжірибе бар. Алдағы 3 жылға арналған бюджетті талқылау кезінде депутаттар тарапынан үкіметке 400-ден астам ұсыныстар түскен. Нәтижесінде қазынаның тең жартысына жуығы әлеуметтік салаға бөлінген. Бұл елбасының әлеуметтік мәселелерді одан әрі қарай дамытуға арналған бағдарламасының алғы шарты. Бұл заң елбасымыздың тапсырмаларының соның ішінде әлеуметтік сұрақтарды жүзеге асыруға ерекше серпін беретін болады. Себебі тек қана 2013 жылдың бюджетінде біздің депутаттарымыздың ұсыныстары бойынша әлеуметтік саланы күшейтуге 40 миллиард теңге астам қаржы қаралып отыр. Бұл үкіметпен парламенттің бірлесіп атқарған жұмысының нақты нәтижесі деп. Қысқасы, 2013-2015 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасы дайын. Оны мәжіліс мақұлдап, сенат қарауына жіберді. Қазынаның қаржысы, халықтың қаржысы, елдің кен байлығы мен кәсіпорындардың табысынан жасақталатын ортақ дүние. Ал оны тиімді ұқсатып, халық қажетіне жарату атқарушы билік пен заң шығарушы биліктің басты міндеті. Медетжан Зығытты, Нұрбек Бекбау, Айбек Қобдабай, Апта Кейзет.